Мен Өмірі Ақтолқын Ерсейітқызы. Нөмірі 11 Жеңіс мектеп гимназиясы, коммуналдық мемлекеттік мекемесінің қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімі. Санатым педагог-модератор. Еңбек өтілім 5 жыл. Ұстаздық жолындағы мақсатым оқушыларға ана тілінің байлығын меңгерту, сауатты сөйлеу мен жазу дағдыларын қалыптастыру, ұлттық құндылықтарды дәріптеу және әдеби шығармалар арқылы рухани адамгершілік қасиеттерін дамыту. Сонымен қатар оқушылардың тілдік қорын байытып, шығармашылық ойлау қабілетін арттыру, көркем әдебиетті түсініп оқуға, талдауға және өз ойын еркін жеткізе білуге үйрету болып табылады. Бала жатыр төсекте қалдыраған, әке жатыр еденде қалжыраған, түн көзетіп ана отыр қос жанары, шарасыздан шаршаған, жаудыраған. Түні мынау тамыздың маужыраған, тауың анау шымылдық салбыраған, биік барып жаралған жер бетінен сол майырғы жетім көл келбетінен. Айдынында аққулар ұйықтап жатыр, сайдан соққан самалмен тербетілген. Мына күндізгі өпшал недет кетті, әлі өтірік әлі шын недет кетті. Аққу мен баланы аластаңдар, тұрсаңшы таяу қалды таң атуға, неткен жансың санасы жаратылған. Мұнағы төгіп шалдың айтқан сөзі ұмытылып кетті ме санатыңнан. Апырай, қалай барам, атамның аққу құсты қалай ғана бар. Айдынның аққулары ұйықтағанда, өрген мал өскен шаша абайлаған, барлығы қасиетке қарайлаған. Ол атам қасиетке қалай ғана, бармаймын, баралмаймын, қалай барам. Жалғыз ұлдан артып бар жолған бәрі, балам өтсен бақтың керегіне, топан су басып кетсін қалғандарым. Перден сұрап, несіне армандадың, қорысын, онсыз сенің жалған бағың, мылқысы әкел, асты ертсен жалған бәрі. Ал аққулар тарануда, суысып түсіп су моншақ арқасынан, қарайдана шыршаның қалқасынан. Сірә сорлы жоқ шығар менен өткен, құлыныңның қасынан мен кеткем. Ошаққасы, отбасы көрмеппін ғой, дүнияу сен осындай келбетпен. Ана отыр мұзбұрылар қамалауда, әлде кім табалауда. Аққулар ағайынды қалдырды да, тартты тез ана отырған жағалауына. Көзі тұнған бейбағын тобақ қуға, білмей қалды молдықтың атылғанын. Апырай, бұл кім болды? Қан тәріде көргенсіз, көл басында отырған, құстардың дария құтын шырқыратқан, неғылған қанымезден толқығатқан. Ей, кімсің? Жүрексің бе? Жаның бар ма? Аққуды неге атасың? Арың бар ма? Тастаған қарауыңды келгің бері, кеудеңде жаның бар да. Жоқ ата, жасамадым ондайды мен, жасынан естігенім басын еді, әйтеуір аққу атқан оңбайды деп. Әй балам, болмады ғой, қасиет кетті көлден сұрмады ғой. Тәуіптің айтқанының бәрі өтірік, атқа мін ауылға қайт, болжаны қой. Отыр атқа, қайт ауылға, білмеймін сор аттың ба, баг аттың ба. Аққуға кезелерде ырым жасаттың, дұрыста саусағыңды қанаттың ба. Мына жатқан жетім көл, мына аққуды өз қолмен өлтірдім, аттым жаңа. Жоқ, мен емес, мен атпадым. Кешіре гөр жаратқаным, қазір ботам, міне кетем айтады. Қазір ботам, сені аққумен ұшақтаймын.